Еліміздегі мешіттердің үштен бір бөлігі бір оңтүстік Қазақстан облысына тиесілі. Ірі мегаполиске айналып жатқан Шымкент шаһарының өзінде үлкенді кішілі жүзден аса мешіт бар екенін біреу білсе, біреу біле бермейді. Оңтүстік өңір қай заманда да халқымыздың рухани қазынасы болған. 25 жылдың ішінде бұл қазынамыздың одан сайын толға түскен ақиқат. Имандылық жолдың дамып жатқанына еңселі мешіттеріміздің көптеп салынып жатқанын дәлел етсек болады. Осындай зәулім құлшылық орындарының бірі оңтүстік Қазақстан облысының бас мешіті. Мұндай алып мешіттер елімізде саусақпен санарлық қана. Жалпы бүкіл облыста 800-ге жуық мешіт болатын болса, сол мешіттердің баршасына, барлығына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан келген тапсырмалар осы жерден бүкіл аудандарға таратылып отырады. Айталық, бізде қаланың өзінде 107 мешіт болатын болса, сол 107 мешітте жұма намаздарында әсіресе жамағаттар сыймай қалатын уақыттар болады. Сыртта оқу керек болады. А дегенмен бұл мешітке көп жамағаттарымыз келіп кетуге, жалпы көлікпен келуге, және де қай уақытта келсек те біздер мешіттің ішінде жылы жерде оқи аламыз деген үмітпен келіп, сыйымдылығы жағынан барша жамағаттарды сыйдыра алады. Оған ешқандай қиындық жоқ. Әсіресе мына жұма айт намаздарында бүкіл жамағат, ел, халық осы мешіттің ішіне сыйып кетеді. Мешіт мекені. Оңтүстік Қазақстан облысының бас мешіті Шымкент шаһарының солтүстік батыс жағында орналасқан. Темірлан тас жолының бойынан тұрғызылған мешіт төңірегіндегі қала тұрғындарына да, сапармен өтетін жолаушыларға да өте ыңғайлы. Бұл төңіректе ірі сауда орындары бар. Бекжан және Алаш базарлары шымкенттіктердің ең көп шоғырланатын мекендеріне жатады. Мұнымен қоса Шымкент айналма жолы да дәл осы мешіттің жанынан өтеді. 9 жолдың торабы өте ыңғайлы. Барлық аудандарға, мысалға, батыс жағынан Түркістан, Созақ, Бәйдібек, Шәуілдір аудандары болса, оңтүстік жағы Қазығұрт, Сарағаш аудандары болып келсе, ал енді шығысында Түлкібас ауданы, Сайрам ауданы, жалпы осы аудандардың барлығына осы орталық мешітке келіп жұмыс тапсырмаларын алу өте қолайлы, ыңғайлы деп айтсақ болады. Себебі айтып өткеніміздей, 9 жолдың торабында және де айналма жолдың бойында орналасуымен ерекшеленеді. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Ахметжан Қажы Керімбеков имандылық жолын сонау 90-шы жылдары бастаған. Алматыдағы Ислам институтын тәмамдаған соң Түркия Республикасына барып оқып келген. Оңтүстік Қазақстан облысының өкіл имамы қызметін атқаратын Ахметжан Қажы бұдан бұрында еліміздің көптеген мешіттерін басқарды. 2001 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың шешімімен Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл медалімен және оңтүстік Қазақстан әкімінің алғыс хатымен марапатталған. Мешітте бірнеше наиб имам, бірнеше азаншы, облыстық іс басқарушы және өзге де көптеген мамандар халыққа қызмет көрсетеді. Бізге өкілдікке түсетін тапсырмалар Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына тапсырмалар түседі. Ол тапсырмаларды өз уақытында орындаймыз және де тиісті жерлерге сол тапсырмаларға байланысты ұсыныстар жібереміз, пікірлер жібереміз, бұйрықтар жібереміз. Және де мына мектеп орын мекемелерінен келеді. Олар мына көмек мәселесінде ұсыныстар, дөңгелек столдар осыларға өз уақытында имамдарды жіберіп, өз уақытында сұрақтарына тиісті жауаптарын алып жатады. Мешіттегі дәрістер. Бас мешіт оңтүстіктегі 800-ге тарта құлшылық үйінде жүргізілетін діни дәрістердің өту барысын қадағалап отырады. Әрі мұнда 100 деген шәкірт тәлім алады. Ілім ізденушілерге білікті ұстаздар бекітілген.
Соның бірі Түркияның Деңізлі облысынан арнайы келген Осман ұстаз. Ол орталық мешіттегі шәкірттерге Құран әліпбиін үйретеді. Келдім замандан бері бұрда. Біз бұл мешітке келгелі бері күндізгі сағат 10-дан кешкі ақшам намазына дейінгі аралықта әр күн сайын дәріс жүргіземіз. Бізге университет студенттері де келіп дәріс алып тұрады. Түрлі жастағы кісілер өз шаруаларынан босап, мешітке келеді де осы жерде Құран сабақтарын үйренеді. Сондай-ақ бұл жерде олар өзге де дін дәрістерін үйренеді. Мешітімізде Құран үйретудің барлық әдістемелері бар. Аллаға шүкір. Келген кісілер жақсы үйреніп жатыр. Қарилық курстары да бар бізде. Құранның бірнеше парасын жаттап үлгерген шәкірттеріміз де атап өтсек болады. Бір қуантарлығы, біз үйреткен кейбір шәкірттеріміз басқа мешіттерде ұстаздық етіп, өзгелерге сабақ үйретіп жатыр. Дәл осы жүйеде Шымкент қаласы бойынша және оңтүстік Қазақстан облысы бойынша барлық мешіттерімізде осы сабақтар жүргізіліп жатыр. Сабақтарымыз діни басқарманың, Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың арнайы қабылданған тұжырымдамасы негізінде жүзеге асырылады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 2020 жылға дейінгі діни білімді дамыту тұжырымдамасы қабылданған. Ол тұжырымдамада барлық тіпті сағаттарына дейін бөлген, пәндерге дейін бөлген негізгі пән Құран әліппесі және тәжвид болып табылады. Міне осы тұжырымдама негізінде біздің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша түгел мешіттер діни сауат ашу курстарын жүзеге асырады. Өткенге көз жүгіртсек, оңтүстік өңірден жүздеген ғалым, сан мыңдаған қари шыққан, тәуелсіз ел болғалы бері бабалардан қалған осы құндылықтарға қайта қол жеткізген дейміз. Халқымыздың Құран іліміне деген құштарлығының арта түскендігі көңілге қуаныш ұялатады. Бұдан бөлек жазғы курстарға арнайы уақыт бөлеміз. Жазғы демалыстарды өзіңіз білесіз, ол кезде оқушылардың барлығы бос болатын кезі. Арнайы топтар жинап, ол кезде орталық мешіттердің өзінде, мысалы аудан болсын, облыс болсын, біздің облысымыздың орталық мешітінің өзінде 100-150 баладай болса, басқа аудандарда да осы 100-дің көлемінде оқушылар келіп, осы 3 ай бойы тәлім алады. Тек қана жастармен ғана шектелмейді бұл. Біздің мешіттерімізде, жалпы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша мешіттерімізде келушілердің саны әртүрлі. Біз оларды мектеп жасындағылармен жоғарғы топ деп екіге бөлуге тырысамыз. Себебі мектеп жасындағы балалар бөлек оқыту керек, студент және одан ересектерді бөлек оқыту керек. Осылардың бәрін ескеріп, осындай топтар ұйымдастырып, сабақтар жүргізіп жатырмыз. Себебі Алла Тағаланың разы болатын амалдарының бірі де осы. Бұл мешіт тек қана бас муфтиіміз айтқандай құлшылық жасайтын орын ғана емес, сонымен білім ордасына да айналу керек деген нәрсені негізге алып, осындай жұмыстарын атқарып жатырмыз. Мешіт сәулеті. Оңтүстіктің орталық мешіті ерекше құрылыстар қатарына жатады. Жоғарыдан қарағанда құлшылық үйі Қазақтың алып киіз үйіне ұқсайды. Ал оның кіре берісіндегі төрт бұрыш боп келген қосымша залының өзі еліміздегі ең ірі мешіттердің көлеміне пара-пар келеді. Мешіттің айналасында жақын орналасқан 500 метр, 1 шақырым, 2 шақырым, 3 шақырым жерде тағы да мешіттер де бар. Ол шағын-шағын мешіттер. Барлығы ол мешіттерде де жұма намаздары өтелінеді. Дегенмен сол айналасындағы тұрып жатқан халықтың өзі осы күнделікті 5 уақыт намазға, сонымен қатар жұма намаздарына әсіресе ол қарамайды. Көлігі бар азаматтар жаңағыдай өздерінің жақын жердегі мешіттеріне сыймаймыз деген уақытында осы облыстық мешітке ағылып келіп жатады. Сондықтан бұл жердегі мешіттің тұрақты жамағаттары осы көршілес жатқан тұрғындарды айтатын болсақ, және де осы қаланың әр жерінде тұратын жұмыс орындары әр жерде орналасқан азаматтардың өздері көліктермен келіп құлшылық ғибадаттарын жасауға толық мүмкіншіліктері бар, солай етіп кетіп жатады. Мешіттің биік 4 мұнарасы бар. Мұнаралар Шымкент шаһарының барлық тарапынан мен мұндалап тұр. Мешіттің ауласы кең екені бірден көзге түседі. Аулада құлшылық етуге келген кісілер отырып демалатын орындықтар қойылған.
мешіттің батыс жақ тұсында екі қабаттан тұратын діни медресе бар. Сондай-ақ, Шымкенттегі бас мешітте 100 адам бір мезетте дәрет алатын арнайы дәретхана жұмыс істейді. Мешіттің аумағы 3 гектар жерді қамтып жатыр. Батыс жағынан медресе салып берді. Ол медресе осы мешіттің аумағында орналасқан. Сонымен қатар мешіттің қыбла тарапында жылыту жүйесі берілетін ғимарат орналасқан. Ал енді сонымен қатар мешіттің ғимаратының ішінде асхана бар, халал асхана, және де мешіт жамағаттарынан, болмаса халықтардан өздері кішкентай жаңа бір Алла разылығы үшін тағам ас тарататын болса, сол аз бір 120-150 адамның көлемінде қарапайым деңгейде сол бір іс-шараны өткізе алатын мүмкіншілігі бар. Мешіттің ішкі сәулеті де кірген адамды таң қалдырады. Негізгі залының аумағы ат шаптырым жер. Қабырғаға орнатылған жуан темір оқтар жоғарыдағы күмбезге келіп тоқсады. Мешіттің шатырын ұстап тұрған осындай 38 оқ бар. Жазда салқын, ал қыста еден астынан жылу келіп тұрады. Мешіттің өзінің ауқымының үлкен болу себебінен мұнда бірнеше қызметкерлер жұмыс істейді. Атап айтар болсақ, тазалықшыдан бастап Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкіл имамы және де оның орынбасарлары, сонымен қатар басқадағы сырттағы көгалдандыру іс-шараларымен айналысатын қызметкерлердің барлығы осы мешіттің қызметкерлері болып табылады. Мешіт жамағаты. Орталық мешіттегі 5 уақыт намаз жамағатпен оқылады. Әр намазға 300 аса кісі келіп қатысады. Өзі оңтүстіктің орталығы болғандықтан, 9 жолдың торабында орналасқандықтан және төңірегінде сауда орындары көп болғандықтан мешітке келушілердің қай кезде де мол екенін байқауға болады. Көріп тұрсыздар, мешітіміз үлкен, жамағатымыз көп бұл мешітте. Мен осы мешіттің жамағатымын. Былайша айтқанда, көп уақытымды осында өткізуге тырысамын. Иншалла осы әр намазымызды мешітте өткенін қалаймыз. Өйткені мешітте сауабы көп болады деген ниетпен. Былайша айтқанда, мешітіміздің үлкейіп, көркейіп жатқаны әуелі Алла, одан кейін елбасымыздың несінде. Имамдарымыз да жақсы, әлхамдулла, әйтеуір талапқа сай осында үлкен өздерінің қызметтерін шамасы жеткенше атқарып жатыр. Сондықтан да имамдарымызға да алғысымызды айтып қоямыз осында. Жамағатымыз бұдан да көптеп болса дейміз, мешіттер көптеп Қазақстанда салына берсе дейміз. Олардың жалпы басты несі имамның шәкірт тәрбиелеу ғой. Сол шәкірттері де көп бола берсін деген не тілек білдіреміз. Облыстағы діни ахуалды қадағалап отыру оңай шаруа емес. 11 ауданда тұратын 3 миллионға тарта халыққа иман насихатын жүргізіп отырған мешіт имамдары мен дін мамандарына деген алғысымыз шексіз. Шымкентке келе қалсаңыз, шаһардың сәулетіне сән қосып тұрған орталық мешітке соқпай кетпеңіз. Алла бәрімізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандардың қатарынан етсін деп тілейміз.